Бірге онда Сынма Медина ютубер. Біз қазір жақсы сәлем көршім. Сен жақсы болсай. Біз көршіміз, бірақ біз ұрыспаймыз. Біз қазір ойнаймыз сәлем көрші. Біз әлі кітті болған кездеріміз ғой. Досым, досым. О, кеттім. Так. Ой, оу, бері кел. Атпашы. Юдық. О, досым, садақ алып берді ма? Яны төбедегі не, жүріп барып келейік. Оған бара алмаймыз. Ал, блок бердім мен саған. Кәне. Инвентарына ма, сундугына ма қарасай. Жоқ, бармай ақ қой. Мә, сен папаң, сен үйің күшті ғой, ә? Сен тоқта. О, Тоқта, мені көр, досым. Кел, тез. Так, Ой, сен, досым, бір шетте күтші. Әйтпесе шығарып жіберемін. Сен папаң қақты? Папам үйде емес, жұмыста. Жүр, кеттік. Аралай тұрайық. Тоқта, мен саған өзім артынан жүр. Өйткені білемін мен сені. Жүр. Мынау шкаф осы жаққа тығылады мен кейбір кезде. Мына жақта керек. Мә, мынау не, мынау не? Ашшы. Тоқта. О, бір қолмен сындыра саламын. Ай, сен бөлме. Мен сендердің үйлеріне көшіп келейін. Жарайды, бірақ мен саған өзімнің бөлмемді көрсетемін. Мынау Мынау не? Мектеп. Кәне. Ойбай, мектеп сатып алғансыздар ма? Мектеп істеп алған. Мен анам мұғалім. Осы жақта, осы жақта екеуміз бірге осы жақта оқитын болдық енді. О, мына сандықтар. Ей, тексерме. Ойыншықтарымды алма. Ойыншық та жоқ мына жақта. Өйткені мен ойыншықпен ойнамаймын. Мама маған ойыншық алып бермейді. О, факел. Ой, Димаш, мен. О, қалай? Досым, қалай? Димаш, ой, Димаш, артынан жүрші, досым. Тоқта, мен сандықтарды көре салайын. Ештеңе жоқ. Ештеңе жоқ па? Ойыншықтарың қақта? Менің ойыншықтарым, мен ойыншықтармен ойнамаймын. Қақта енді, сенде бұрын ойыншықтар көп еді. Бірақ мен уже өсіп кеттім, ойыншықтармен ойнағым келмейді. Мынау, мынаны қара. Досым, сен бара бер. Мынау күшті Мектеп- портал екен. Қазір мектеп вообще, мектеп басталды ғой 8, азанғы 8-де. Мен онда маған бөлме дайындап қойшы, досым, мен. Я мектепке жүр, мектепке, жаңағы Сен, классқа. досым, мен саған, сен үйіне көшіп келемін, ма? Я, бірақ мектепке кешікпе. Иә. Классты білесің ба? Иә. Біздің үй мектепте бар. О, Классты ұмытпа. Так. Мен салып алайын. Так. Менің заттарым көп. Ойыншықтарым да көп. Жуатын салды ғой ағзына, қара, сосын сен мамаң. Так, аха. Ням ням ням, ням ням ням. Ай, тана шынды. Так, мен төсегімді істеп алайын сосын. Ой, классты ұмытып кеттім мен. Так. Класс қайсысы? Сосын мынаны алып кетеміз. А, тоқта, а, міне. Досым, классты қайда? Есіңде ме? Мен іздеп жүрмін, таппадым. А, таптым, таптым. А, қазір келемін мен. Так, мен кілт, так, кілтті алам. И есікті кілт құлыптап кетемін. Чық, чық, чық. Құлыптап кетемін. Мама, қазір ұйқыдан оятайық. Маманы ояттым. Қазір. О, мен келе жатырмын, досым. Досым. Досым, досым, бүгін Так. Досым, Ау. досым, мен бүгін мама келе алмайды, басқа мұғалім болады, көрінбейді бірақ. Қалай сонда көрінбейді? Көрінбейтін мұғалім. Бері кел. Келін мектепке, бәрі оқу керек әйтпесе. Мынау бірінші партаға отырсай, біз ем бойы кіттайлар ғой, бойы кіттайлар. Апай, апай, келіңіз. Иә. Қашып кеттім. Қашып кеттім. Досым, қуасың ба? Бірінші классқа келдік қой. Қашып Жарайды, екінді ала бер. Қашып кеттім. Апай, апай. 2 қосу 2 тең 4. Қарам, қарам. 2, мынау 2. Енді 1, 2, 3, 4. Тең 4. Так. Өзім Ғой. Так. Не болды? Видео. Класстастарымыздың дауысын естіңіздер ма? Так. Бол, классқа кел, досым, әйтпесе дос болмаймын. Ай, бопты. Мен сені әшейін үйіңді аралап жүрмін. Е, сабақ бітті ғой. Бірінші сабақ бітті. А, Сен екінші сабақ кешіккен. қандай? Екінші сабақ матем. Математика ма, не? Иә. Сен қаяқтасың? Так. Ой. Мен мектептің ішінде О, жүрмін. сен ана жақта екенсің. Так. Мектеп болсын ба? Вау. Мына жақта көресің ғой. Мынау осы жақта. Үйде, мектепте. Кел, тамақ жейміз. Асханада. Асханаға келдім мен. Келдім асханаға. Тамақ бар ма? Досым, мынау ғой асхана. Енді келдім ғой асхана. Тамақ бар ма? Кәс, берем. Ана алмайсың ба? Так. Менде, о, мен тамақ бар екен. Менде де бар. О, мен как раз қарным ашықты. Менде. О, о, болды. Ой, сен сындырып кеттің ғой. Ой, кәс. Так. Мұз. Е, видео стопқа тұр екен ғой. Жаңа.